Карантин кезінде мешіттердің есігі жабылғанымен сауапты іске әрдайым жол ашық. Мұсылмандар үшін ең қасиетті әрі 12 айдың султаны саналатын. Оразаның басталуына санаулы сағаттар қалды. Елдегі төтенше жағдайға байланысты ауыз бекітуге ниеттенгендердің толғандырған бірқатар сұрақтарына Қазақстан діни басқармасының өкілдері толықтай жауап берді. Карантин кезінде оразаның парыздары қалай орындалмақ, пітір садақаны қалай төлейміз, осы және өзге де сұрақтардың жауабын тілшіміз Қуан Нұрақын тарқатсын. Ораза адам баласын сабырлыққа тәрбиелеп, бардың да, жоқтың да қадырын түсінуге шақыратын ай. Бұлай жақсы істердің басында болып, жаманнан тыйылуға таптырмас мүмкіндік дейді дін өкілдері. Ауыз бекіткен жан тек ішіп жеуден ғана тыйылмай, жақсы амалдар жасап, айналасын мейірім мен имандылыққа шақыруы тиіс. Биыл елде жарияланған төтенше жағдайға байланысты мешіттердің есігі жабылғанымен қайырымдылық жасауға жол ашық. Қадірлі қалайық, Рамазан тәубе мен тәрбие, тақуалық пен қанағат, шүкір мен сабыр, мейірім мен қайырымдылық, береке мен бірлік айы. Ораза сауап жинап, рухани кемелдену айы. Түйіндеп айтқанда, Рамазан Раббымыздың мейір махаббатына бөленетін ай. Діни басқарма өкілдерінің сөзінше біреудің өміріне жауапты қызметкерлерге ораза ұстауды кейінге қалдыруына болады. Олар дәрігерлер, ұшқыштар, ел тыныштығын күзетіп жүрген әскерилер мен ауыр жұмыста істейтіндер. Сонымен қатар елдің қарулы күштері бейбітшілік жағдайдан соғыс жағдайына көшірілген кезде ораза тұту әскердің қырағылығы менен жауынгерлік даярлығын әлсіретуге алып барса оразаны тоқтатуға рұқсат етіледі. Оның орнына басқа күндері ораза ұстайды. Ауыз бекіткендерге антисептикалық құралдар мен спиртті тазалық мақсатында қолдануға болады. Ол оразаны бұзбайды. Себебі қазір төтенше жағдайдамыз. Сондықтан вирус кезінде денсаулығына зиян келтірмей, қайта оны қорғайтын дүниелерді қолдануға жет. Мұны шариғатымыз қолдайды дейді бас муфти. Ал мұсылманның қаруы дұға жасау. Сондықтан да еліміздің дін ғұламалары да сындарлы сәтте бір-бірімізге жақсы сөз айтып, көмекке мұқтаж отбасыларға қайырымдылық жасап, мол сауап жинауға үгіттейді. Әлемді жайлап бара жатқан індеттен құтылуды, аман сақтауды тілеп, жаратушы иемізге дұға жасап, тілек тілейік, осыны ұмытпайық. Алла тағала бір ауыртпалықтан соң бір жеңілдік беремін дейді, олай болса сол жеңілдігі тезірек берсін. Соны сұрайық, еліміз аман болсын, халқымыз аман болсын. Ислам қағидаттарына сәйкес бір қиындықтардан кейін көп жеңілдіктер келеді. Және қиындығы көбейген іс-әрекеттің сауабы да көп болатындығы сөзсіз. Сондықтан бұл қиындықтардан кейін де елімізге көп мерекелі-берекелі кезеңдер келеді деп сенеміз. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының мәлімдемелеріне жүгіне отырып, біз осы қасиетті айда үйде отырып та көптеген ғибадат құлшылықтарымызды, қайырлы, ізгі, салиқалы амалдарымызды жүзеге асыруға мүмкіндіктеріміз көп. Өз қажеттілігін қоспағанда 127 мың теңгесі бар адам Рамазан айында өзі және жанұясы үшін пітір садақасын беруі міндет. Пітір садақасы пенденің ораза кезінде жіберіп алған қате кемшіліктерін орнын толтыруға көмектеспек. Ал одан жиналған қаржы мұқтаж жандарды материалды қолдау мақсатында жұмсалатын болады. Қазір мешіттерде намаз оқу уақытша тоқтатылғанымен құлшылық жасауға еш нәрсе кедергі емес. Пітір садақаны беру үшін бұрынғыдай мешітке ағылудың еш қажеті жоқ. Бар болғаны қалта телефоныңыздан Каспий қосымшасы арқылы ақша аударуыңызға болады. Биыл жан басына белгілеген пітір садақаның мөлшері 370 теңгені құрап отыр. Қуан Нұрақын, Ялкын Жанашымжанов, Алматы телеарнасы.